Қызылжарда тұшпара жеген әйел мен үш баласы шынып қалды. Барлығы бірдей ауруханаға түскен. Өкінішке қарай екі бүлдіршінді аман алып қалу мүмкін болмады. Толғырақ өңірден Абзал Құрман жеткізеді. Оқиға Қызылжар ауданының Надежка ауылында болды. Ауыл дүкенінен тамақ алған отбасы кешкі ас дайындап артынша жатып қалған. Туысқандарының айтуынша алдымен кішкентай сәби ұйқыға бастады. Ізінше қалған екі баланың халі нашарлапты. Олар дүкеннен тұшпара, шыжық және газдалған шырын алды. Отағасынан басқасының бәрі оны жеді, кейін барлығы уланып қалды. Кішкентайымыз түні бойы құсып, таңертен көз жұмды. Ауылдың медбикесі қастарында болды. Облыстық ауруханаға жеткізілгеннен кейін араға бірнеше сағат салып, екінші бүлдіршінде көз жұмған. Ал анасы мен 10 жасар бала қазір аурухананың жансақтау бөлімінде жатыр. Токсическая пищевая инфекция. Науқастардың бойында тағамдық токсикоинфекция анықталды. Салдарынан екі сәби токсикологиялық шок алып, мидың ісінуіне қайтыс болды. Қалған екі науқастың жағдайы ауыр, бірақ тұрақты. Коваленко жанұясына сапасыз азық-түлік сатқан ауыл дүкені қазір жабық. Құзырлы органдар қылмыстық іс қозғап тергеуді бастады. Аталған факты абайсызда екі немесе одан да көп адамның жаппай улауына және өлімінен әкеп соққан санитариялық қағидаларды немесе гигиеналық нормативтерді бұзу бабы бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексерулердің бұрынғай тізіліміне енгізілді. Сот медициналық сараптаманың нәтижесі бір айдан кейін шығады. Абзал Құрманкин, Евгений Мутыл, Астана Таймс, солтүстік Қазақстан облысы.